жері құйқалы, ауасы шипалы, Мерке қаласы сонау 10-шы ғасырдың өзінде араб географтарының жазбаларында хатқа түскен. Ал мұндағы қаламен аттас Мерке шипажайы Қазақстан халқы түгел біледі. Қала берді шетел жұртына да танымал. Себебі бұл шипажайдың ерекше шипалы суы дәтке қуат бітіріп, жанға шуақ сыйлайды. Ішкі және сыртқы туризмді дамыту үстінде көш бастап тұрған Мерке туралы жұртшылық жағымды пікірде. Ойдағы дертті аластап, ерекше күш-қайрат сыйлайтын демалыс орны туралы арнайы бағдарлама түсіруіміздің мәні де сонда, шипажайдың елге еленгендігінен болатын. Шипажай Жамбыл облысына қарасты Мерке ауданынан 12 шақырымдық қашықтықта орын тепкен. Бұл мекен Тараз қаласынан 150 шақырым жердегі табиғаты тамаша, ауасы дауа, суы ем, көркі көз тоймас, Қырғыз Алатауы таулы шатқалындағы теңіз деңгейінен 720 метр биіктікте орналасқан. Шипажай тарихына жұмыс барысында терең бойлау үшін ұжым басшысы Мұмбекіп Абдырахым Абдуанұлын сөзге тартуды жөн көрдік. Ұжым басшысының қашанда өз жұмысына деген жауапкершілікті алдыңғы қатарға қоятынына жұмыс бөлмесіне алғаш бас сұққанымызда көз жеткіздік. Бөлме сөрелеріндегі алғыс хаттар, мадақтау қағаздары мен төс белгілерді басшының өз ісіне мығымдығының өтеуі деп білдік. Мамандығы басқа бола тұра іскерлікпен ұштасқан байыптылығының арқасында әрбір істің жүйесін тауып, безбенге салып атқаратын салмақты сабыр иесі екендігін аңдадық. Ұжымды үйітіп отырған басшының шипажайда атқарылып жатқан ауқымды істер жайлы бізге айтары көп болды. Мерке шипажайы ең алғаш 1958 жылы Мерке ауданы қалқошылар бірлестігінің шешімменен Меркенка демалыс орны болып қабылданды. Содан 59-шы алғашқы еңбекшілерді, яғни қалқошылар демалысты бастады. Алғашқы жылдары 59 жылы 6 қамысты қаңқалы үй соғылып, сонда алғашқы адамдарды қабылдай бастады. Шипажайдың келер 2018 жылы алғашқы құрылғаннан бергі уақытына міне 60 жыл толады деп күтіліп отыр. Шипажай өзі орналасқан жердің өзі бір табиғи құдіретпенен Алла Тағаланың берген бір үлкен береке сыйы деп есептейміз. Шындап есептеп қарасақ 60 жылда ұзақ мерзім, бірақ сол 60 жылдың ішінде әр жыл сайын адамдардың келу саны артуда. Соңғы мен өзім осы шипажайға келгелі міне 24-ші жыл болады. Осы 3 жылдың өзінде дегі келген адамдардың саны жылдан жылға артып келеді. Тек қана бұл шипажайға Қазақстаннан емес, бүкіл жер-жерден келіп жатыр. Мысалы, Германиядан алыс, шетелден келеді. Даниядан келіп демалған адамдар бар. Америка құрама штатынан келіп адамдар демалып жатыр. Бұның өзі қазіргі мынау президентіміздің қайта жаңғыру саясатындағы мына туризм дамыту бағытында еліміздің мынау құдіретті жерлерін көрсетіп, оны халыққа ұсыну бағытында істеп жатқан шараларымыздың бірі деп есептейміз. Шипажайға келген әрбір емделушінің денсаулығына байланысты ем-дом бас дәрігердің қабылдауынан кейін тағайындалады. Себебі мұнда адам денсаулығы басты орында тұр. Деніңізге дауа, саулығыңызға шипа болар шипажайдың емдік суы өзге өңірлердегі емдік суларға қарағанда өзіндік ерекшелікпен дараланады. Шетелге шығып шекара асатындар бұл шипажайдың адам ағзасына қажетті барлық ем-домды беретінін біле бермейтін ақиқат. Бірі жақсы жағдайды іздесе, енді бірі жан мен тән ауырып еміздейді. Ал бұл шипажайдың емдік қасиеттерінің ерекшеліктерін бас дәрігер тілге тиек етті. Наш санаторий уникален тем, что
Казахстане минеральных источников, как наш радон, очень мало. Если смотреть... Меркі шипажайының өзге шипажайлардан өзгешелігі ол радон суында болып келеді. Ал өздеріңіз білетіндей, Қазақстанда радон суы бар, мекендер аз. Өзге мемлекеттегі Схалтуби, Белокуриха, Пятигорск шипажайларының емдік радон суына қарағанда, Меркі шипажайының радон суы емдік жағынан жоғары саналады. Суынан бөлек мұнда қоршаған ортаның таза ауасымен де емдік қасиетке ие. Таулы аймақтардың таза саф ауасының өзі адамға күш қуат береді. Шипажай орналасқан мекенде қысымыз жылы. Аудан орталығында 30-35 градус аяз болып жатса, мұнда 20-22 градустан аспайды. Ал жаздың аптапты ыстықтарында 20-24 градустан асқан емес. Мұның өзде бізде жаз айларында келіп, ем алушылардың салқын мекенде демалуларына септігін тигізеді. Шипажайымызда жүрек, қан тамырлары, ішкі ағзаларға, буын, ерлер және әйелдер жыныстық ауруларын, аллергиялық тері ауруларына ем жасаймыз. Тағы бір ерекшелік иммунитетті көтеру, шаршағанды басу, қант диабеттеріне де ем жүргіземіз. Соңғы заманауи талаптарға сай невропатолог дәрігерлердің нұсқауымен су астында бел омыртқаларының арасына ет өсу, грыжаны емдеуге арналған хауызда су асты тарту арқылы ем жасайтын жаңа бөлім аштық. Ұжым мамандары жоғары білімді әрі білікті. Жан-жақты өз кәсіптеріне берілген кәсіпқой мамандар шоғыры жиналған. Шипажайымызда түрлі шөп дәрілерден тұратын шайлар ұсынылады. Тек сумен ғана емес, сонымен қатар аурулардың диагноздарын қою үшін түрлі соңғы үлгідегі зертханалар жұмыс жасайды. Соңғы жылдары шипажайымызға еліміздің түкпір-түкпірінен келушілер саны артуда. Астана, Атырау, Ақтөбе, Жамбыл облысы, Алматы, барлық өңірлерден келіп ем алушылар баршылық. Нейродермит, экземы, аллергического характера. Также в нашем санатории хорошо поддаются лечению больные неврологические, неврологическим статусом. Денсаулығын нығайтып, ем алуға келгендерді шипажайдың тіркеуші қызметкерлері құшақ жая қарсы алады. Көңілі алаң қалыпта келген азаматтарға жылылықпен қарсы алушының ыстық ілтипаты мен жылы сөзі жан азығын сыйлайтыны сөзсіз. Күлімдеген қызметкерлер құжаттарыңызды жылдам рәсімдеуге әрі қашан да дайын. Ол үшін тек төл құжатыңызды ұсынсаңыз болғаны. Мен осы Атырау облысынан келдім. Осы жерден елдерден естіп, осы интернеттен қарап келген көп кісілер осы жерден радонның суы күшті деп, сол осы аяқ қолымызға ем болсын деп, шипа болсын деп келіп жатырмыз. Мен келіп жатқаным 3-ші жыл биыл. Осы кісілердің арқасы, келсеңіз күліп жайып, қонақ жайлы қарсы алу болады. Осы шипажай қай емге барсаңыз да күліп тұрады. Осының бас, осы жердің директорларына рахмет. Шипажайдың жарық, таза және жанға жайлы бөлмелері жақсы жабдықталған. Емделушілердің мүмкіндігіне қарай стандартты және жақсы жағдайдағы бөлмелер жеткілікті. Қайсы бір бөлме болмасын, мамық төсек орын мен тоңазытқыш, теледидар, жұмсақ жиһаз жайғасқан, тіпті гигиеналық бөлмелерде жайнап тұр. Терезеден төңіректің сұлулығына әр беріп тұрған таулы аймақтың көрінісін де тамашалауға болады. Балконға шығып айналаға көз жүгіртсең, ерекше әсерге бөленесің. Меркінің суы ғана емес, жұпар ауасы мен тұмса табиғаты да тұла бойыңызға шипа дарытады. Біз Алматыдан келдік. Меркенка есті. Ағам айтты, ағамыз. Меркенка суы жақсы деп. Шипажайға орнығып, бас дәрігердің нұсқауын алған соң ем қабылдайтын бөлімге бас сұғасыз. Ем қабылдау бөлімінде ақ халатты абзал жандар жаныңызға жылылық ұялатып, дертіңізге шипа сыйлайды. Омыртқа, бел мен бас ауруы мазаласа, сіз үшін физиотерапия бөлмесі жабдығымен дайын тұр. Бас дәрігер берген нұсқаулық кітапшасындағы белгіленген ем-дом кезегімен жасалады.
тоқ көздерімен ем жасайтын түрлі аппараттардың көмегімен денсаулығыңыздың нығаятыны сөзсіз. Бұл жауырында безге суық дегенде, мына бүт қолды қақсатып ауыртады. Ауырып еміздегенше ауырмайтын жол ізде деген дана қазақ. Адам денесіндегі біз біле бермейтін нүктелердің барлығына қажетті емдом ұғалау барысында жасалатыны белгілі. Шипажайдың білікті мамандары денеңізге аялы алақандармен ұғалау арқылы ем жасайды. Сол арқылы сіздің 68 тамырыңыз иіп, бойыңызға қуат бітіп, жаныңыз жайланып қалады. Әрбір нүктеге жан бітіп, емнен кейін бойыңыз сергіп, алғыс айтпасына кім кепіл? Сажға келетін елдің себебі, бұл қан айланысына жақсы, жаңа орыс айтқан басты қандырозға жақсы. Ағайы, қалай болатыр массаж сізге? Массаж жанына жағы. Бұл кісінің жанына жағы батыр. Массажды қатты жасамайды. Халықтың 99% осы массажға келеді. Үш қайсы массаждан алмаймын деген адам жоқ. Меркі шипажайының бірден бір бренді ол оның суы. Қырғыз Алатау бөктерлеріндегі тау жыныстарынан бастау алатын судың ерекшелігінде. Қазақ даласының әрбір бұрышы, таулы аймағы болсын, жазық даласы. Химияның атасы Менделеевтің таблицасындағы барлық минералдар тамыры шоғырланған екен. Сондықтан да Меркі шипажайындағы радон суының құдіреті адам ағзасына күш қуат беріп, емдік қасиетке ие болуында. Сол радон суының емдік қасиетін іздеп, еліміздің түкпір-түкпірінен адамдар ағылып, Меркі шипажайынан табылып жатқаны. Ал бұл өз кезегінде аудан мен өңірдің экономикалық өрлеуіне, медицина туризмінің дамуына алып келеді. Жергілікті тұрғындардың әлеуеті артып жатса, өзге өңірлерден келгендер ем шипасын алып жатады. Ем алушыларымызға радон суменен, дәрігерлердің назначениесімен, нұсқауларыменен берілетін су. Бұл су демалушыларымыздың аяқ қол қақсаған, буын ауруларына, ревматизм, ревмоартрит деген ауруларға, полиартрит ауруларына, кожный ауруларға өте жақсы әсері бар. Қанның айналымын өте жақсы айналдырып, буын-буындағы суықтарды алатын өте бір жақсы қасиеті бар бұл судың. Халқымызға мыңда бір ем болып, қаншама ел разы болып, бір жылы екі балдақпен келсе, келесі жылы бір балдақ, үшінші жылы балдақсыз келіп атқан демалушыларымыз бар. Сол дегі көріп, біз де қатты қуанамыз. Ол кісілерге де біздегі алғысын жаудыртып айтып жатады. Енді отандастарым айтайын дегенім, мынау Меркі шипажайына келіп, осы шипажайдан сондай жақсы ем алып, мынау Меркенің өзінің табиғаты да жақсы. Сондықтан Меркі шипажайына келулеріңізді сұраймын. Мен өзім куә болдым. Осында Атырау облысынан 15 жыл бала көтермеген жас келіншектің келіп, қуанышында шек болмай, 2015 жылы келіп демалып, 2016 жылы президенті болғанын көрген кезде, мен өзім де шынымен де қуандым. Сонда менің көз алдымда Ақтөбе облысынан бір қария апай келіп, бір қолында балдағы, бір қолында таяғымен келіп, бір аптадан кейін таяғын тастап, балдағын тасы менің алдында отырып тұрғанның өзі ол кісі үшін қуаныш, біздер үшін де өте қуаныш сәттер. Осындай сәттер бізде көп, себебі бұл судың өте табиғи, Алла берген құдіреті керемет. Радон суына шомылып, бойыңды ерекше бір сезімге бөлеп шыққан соң, сізді балауызбен емдеу бөлмесіндегі абзал жандар күтіп алады. Ол дегеніміз радон суы буын-буынымызға нәр берсе, балауыздан жасалған ыстық тер шыпшытатын ем түрі 68 тамырды идіріп әкетеді. Қутыршылық пен күнкөрістің қамы деп жүргенде, талай суықты қарсы алып, талай ызғарға бет қарытып, аяқ тоңдырып, буындарды суықтатқанда, міне, нағыз ем осы қайнатылған балауыздан болады. Бұл ем түрінен де рахатқа бөлінетініңіз ақиқат. Жаңа туылған сәбидей терлеп тепшіп, үлкен өмірге қадам басқандай әсерде боласыз. Бұл азекеритпен парафинді
60 градуста, 56-60 градуста қайнатамыз. 36 градуста демалушыларымызға еліне, аяғына дегендерге, буын ауруларына, сүйек-сүйек қақсаған ауруларына қоямыз. Әрдайым демалушылар келіңіздер, біз сіздерді күтіп алуға әрдайым дайымыз. Сіздер үшін қызмет істеуге дайымыз. Келіңіздер, күтеміз әр уақытта. Механикалық ұқалау бөлмесінде бірнеше аппараттар жұмыс жасауда. Желкеңізге арнайы құрылғыны қою арқылы, өзіңізге ыңғайлатып орнықтырып алған соң, қажетті мөлшерде тоқ күшімен қимыл жасату арқылы ем қабылдай берсеңіз болады. Алақанға, табанға арналған құрылғылар да нүктелерге әсер ету арқылы уақытын белгілеп алған соң, алақаныңызды аялап, табаныңызға түймелер батыру арқылы бірнеше бағытта ұқалау жүргізеді. Тура бір балалық шақтағы жалаңаяқ тас үстінде жүргендей әсерге бөленіп, бақытты шақтар еске түсіп, ерекше кейіпкенесіз. Берер әсері мол, бір сергіп қаласыз. Медбике де сіздің бар жағдайыңызды жасап, баптап күтеді. Аппарат сам будет сжимать, отпускать ваши руки. Это улучшает кровообращение, когда руки не имеют, болят, для суставов. На все ваши точки будем массажировать. 5 минут будем массажировать. Ас адамның арқауы деген шипажайдағы ас мәзірі емделушілердің алып жатқан еміне тікелей қатысты. Мұнда көп жағдайда асқазанға ауыртпалық салмайтын тағам түрлері дайындалады. Таңғы ас, түскі ас, кеш алдындағы ас, кешкі ас барлығы дерлік бас аспазшының шебер қолдарымен дайындалып, емделушілерге ұсынылады. Күнделікті ас мәзірі қайталанбайды. Емделушілер де тағам түрлеріне риза болып, әрқашанда тоқ көңілмен тамақтанып жатқаны. Шипажайда ем алып болған соң, бос уақытты тиімді өткізуге шипажай басшылығы жақсы жолға қойған дүниелер баршылық. Ол емделумен бірге салауатты өмір салтын қалыптастыруға арналған спорт бөлмесі. Онда денсаулығыңызға қажетті құралдар жеткілікті. Бөлме жарық, жанға жайлы. Спорт денсаулық кепілі екенінің дәлелі болып тұр. Спорт бөлмесінен шаршап шықсаңыз, онда замандастармен бірге отырып, шахмат ойынының қызығына берілсеңіз болады. Ем алып рахатқа бөленіп жүрген бастың шахмат ойнауға келгенде қажетті қуаты жететінін. Шахматтан отыра, бел ауырса, онда стол теннисіне мойын бұрыңыз. Қарсыласыңыз шапшаң болса, онда сізде жылдам қимылдап, ойнап, су емімен бірге қимылдың да емін алуыңызға болады. Шапшаң қимылдан шаршасаңыз, онда асықпай тынығу бөлмесіндегі караокеге келіп, түрлі әуенге салып, жастық шақтың бақытты күндерін еске алып, көпшілікпен бірге әуелетіп ән салуыңызға да жағдай жасалған. Қажеттенді таңдап алып, шалықта жөнеліңіз. Өзгелер әнді өлетіп жатса, аздап ептілікті көрсетіп, бильярд ойынына да берілдіңіз. Еңкейген қариядан шымыр жастарға дейін ерме кеткен ойынның қызатын шағы міне осы кеште. Ебін тапқан дөңгеленген шарды ұяшыққа салып жатса, епсіздер шарға киіт аяғын тигізгенге де мәзімі иран болып жатқаны. Шипажайдағы бір күніңіз міне осындай қызықтарға толы болмақ. Жастықтың жалында қандай қиындық болса да тайсалтпайды.
Шипажайда өз ісін шебер меңгеруге ден қойып, білек сыбана кіріскен жас мамандар шоғыры бар. Ақ күріштің атасы атанған Ыбырай Жақайыптан қалған сара сөз: «Армансыз адам қанатсыз құспен тең» дейді бақытын еселенбектен тапқан ереніміз. Расында, мұндағы жастар буыны асқақ арман жетегінде толағай тәжірибеге талпыныстарымен тамсандырды. Осы меркі шипажайына 2011 жылдан бері жұмыс істеймін. Маған осы шипажай өте қатты ұнайды. Кішкентай кезгі арманым ақ халатты абзал жан болу, дәрігер болу. Сол арманым жүзеге асты деп ойлаймын. Мен осы меркі шипажайында 3 жылдан аса жұмыс істеп келе жатырмын. Кезекші әкімші қызметін атқарамын. Мамандығым қаржыгер бола тұра, осы меркі шипажайында жұмыс істегеніме өте қуаныштымын. Ұжымымыз өте жақсы, басшымыз Абдрахим Абдуановичқа алғысымыз шексіз. Біздің шипажай жалпы үлкен шаруашылық деп естеуге болады. Бұнда жыл бойына 2200 адамдай жұмыс істейді. Бұның ішінде дәрігерлер, орта буынды медбикелер, сондай құрушыларымыз да, аспазшыларымыз да барлығы қазіргі уақыт талабына сай халыққа қызмет жасауда. Жалпы әлеуметтік мәселелерде біздің шипажай қызметкерлері үшін соңғы жылдары біз ұжымдық келісімшартта көрсетіп, еңбек етіп жатқан адамға әлеуметтік жағдай көрсету бағытында көп іс-шараларды қолға алып отырмыз. Мерке шипажайына келіңіздер. Өте тамаша. Шипажайға бірнеше жылдан бері емге келіп жүрген жандар аз емес. Барлығы да радон суынан алған әсерлері жағымды болғандықтан деп білеміз. Тіпті денсаулықтарын түзеп, қатардан қалмай араға жыл салып келіп тұратындары қаншама. Оның нәтижесі алдымен табиғат ананың жаратылысы қасиетті меркі жерінде, таулы таз ауасында ерекше емдік қасиетке ие суы, аялы алақан иелері, ақ халатты абзал жандар мен қоршаған ортаның әсері деп те білген абзал. Қайсы бір емделушіге жақындай қалсаң, шипажайды айтып, мақтап, алғыстарын жаудыра жөнеледі. Демек, адамды бірінші жылы сөз емдейді деген шынымен де рас екеніне көз жетті. Бұл жердегі медицина қызметкерлері тіпті тамаша десем болады. Бұл радоновый суды беретіндер, радоновый ванналарды, парафиновый, и және массажный кабинеттер, физиокабинеттер, бәрі де жақсы, енді емделіп келсе болады. Қылышынан қан тамған кеңес заманында құрылған шипажайдың тамыры, терең тарихы, қасиетті мекенде қызмет еткен тұлғалардың еңбегі ел жадынан ұмытылмақ емес. Олардың ұмытылмасына ұмтылып еңбек етіп, ем алушыларға шипажай тарихынан насихат етіп отырған, шағында болса берері мол, әсері тағылымды мұражай бар. Сарғыш тартқан тарих парақтарынан сапырып, басшылық қызметте болғандармен шипажайда ем алған тұлғалардың фотосуреттері, сол кезеңдердің рухани естеліктерін ел санасына қайта оралтып отырған мекеменің қызметкерлері, рухани мұраның бойтұмарлары десек артық айтпағанымыз. Дүйім елдің мақтаны, тағылымды тарих іздерін алтын бесікте тербеп отырған мұражайдың 2 ғасыр аралығын жалғаған алтын көпір екендігін мұражайда сақталған дүниелерден аңғаруға болады. Бұл табиғат керемет, шипажайдың өзі киелі мерке жерінде деп орналасқан, мерке жерінің тарихы өте бай. Бұл жерде қаншама ұлыс өкілдер тұрады. Соның бәрі біздің ұжымда жұмыс істейді. Бұнда кабардин халқының өкілдері бар, орыс халқының өкілдері бар, неміс халқының өкілдері бар, түрік халқы, сондай көп ұлтты ұжымда жұмыс істейді. Барлығы бір атаның, бір ананың баласындай тату тәтті. Шипажайға келушілерге арнайы таксилерде қызмет көрсетеді. Аудан орталығынан немесе пойызбен келгендерді шипажайдан 50 шақырым жердегі Дуговой теміржол станциясынан күтіп алып, жылдам жеткізуге жергілікті темір тұлпар иелерді сақадай сай тұрғаны. Шымкентке баратырмын. Енді бос уақытында такси қызметін жасаймыз.
Любойдан күтіп аламыз, апарып тастаймыз. Шуға десе шуға, экскурсия десе Дордой базарына апарып келеміз. Таразға, әулие жерлерге апарып келеміз Тараз қаласына. Осы шипажай келіп демалыңыздар. Жазың күнінде табиғат деген жақсы. Қыстың өзінде де міне қандай ауа райы жақсы болып тұр. Келіп демалыңыздар. Табиғат ана қазақ халқына меркедей мекен сыйлаған үшін мың мәртебе алғыс айтсақ та аз деп білеміз. Осынау жер жәннатын ұрпағына мирас еткен бабаларымызды қанша дәріптесек те жеткіліксіз. Асылында адам баласы тумысынан табиғаттың сырынан үлімен келеді. Табиғатты анаға теңеп, сүрінсе сүйеніш етіп, бас ауырып балтыры сыздаса, табиғаттан дауаз дейді. Меркенің мерекесі де адам баласына шипа сыйлауында жатыр. Мұнда шалдығып келіп, сауығып аттанып жатқандарды көріп, асқар таулар абыройларына түсетіндей. Бауырындағы бұлақтар адам баласының әжетіне жарағанына мәз мейрам болып, асыр салатындай сезіледі. Біздер табиғат байлықтарын пайдалана отырып, оның ғажайыптарын қадірін біліп, қорғай білуіміз қажет. Сонда ғана әсем бір үйлесім болмақ. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарған, ауыз біршілігі бекем, мерекелі де берекелі, шипажайдың ұжымы барда, мерке сынды жер ұйықтың мәртебесі биіктей бермек ағайын.